Армысыздар 24 кезет арнасында әлеует бағдарламасы эфирде Маншук Мақсұтқызы. Қазақстанда жастар жұмысыздығы бойынша әлемдегі ең төменгі көрсеткіштердің бірі қалыптасып отыр. Бұл туралы ТМД жастары статистикалық бейнеатты жинақтың таныстырылымы кезінде мәлім болды деп хабарлайды Business News KZ. Жинақтың жарық көруіне Әзербайджан, Армения, Беларусь, Қазақстан, Қырғызстан, Молдова, Ресей, Тәжікстан, Өзбекстан мен Украина мемлекеттерінің ұлттық статистика қызметтері көмектескен. Жастар арасындағы жұмыссыздықтың төменгі көрсеткіші бойынша Қазақстан ТМД арасында бірінші орында 5,14%. Осы орайда Әзербайджанда оның деңгейі 10,13% болса, Беларусьте 9,17%, Қырғызстанда 13,15%, Молдовада 9,19%, Ресейде 9,16%, Тәжікстанда 15,15%, ал Украинада бұл көрсеткіш 12,19% деңгейінде болған. Ал Армениядағы жағдай тіпті қиындау, ондағы жастар жұмыссыздығы 29,14%-ға жеткен екен. Жалпы алғанда ТМД елдерінде жастар жұмыссыздығы 10,14% деңгейінде болса, Еуропалық одақта осы көрсеткіш 18,11%-ды қамтыды. Мәселен, Испанияда оның межесі 40,18%-ға жетсе, Грекияда 43,16%-ды құрады. Ауыл шаруашылығы мен өнеркәсіп субъектілерін қаржылай демеуге бөлінген мемлекет қаржысы игерілмей қалуы мүмкін. Бұл туралы Ұлттық кәсіпкерлер палатасы ауыл шаруашылығы және өнеркәсіп кешені комитеті хатшысы Бауыржан Қасенов мәлімдеді. Бюджеттен миллиардтаған қаржы бөлініп отырған бағдарламаға халықтың сұранысы төмен. Себебі ауыл шаруашылығы субъектілерінің қаржылық қолдау туралы аз ақпараттандырылуы мен қаржы институттары белсенділігінің төмендігі. Ертең осындай мүмкіндіктен айырылып қалсақ, өкінішті болады. Екіншіден, ауыл тұрғындарының жағдайын аудан ауыл әкімдерінен артық ешкім білмейді. Сондықтан оларға көмек беріп қолдау жасау керек, дейді хатшы. Аталған бағдарлама бойынша небәрі 223 ұсыныс келіп түскен, оның 217-сі мақұлданып, 167,16 миллиард теңгесі қаржыландырылды. Ал жоспар бойынша 300 миллиард теңге игерілуі тиіс. Мүлікті заңдастыру әлемдік тәжірибеде жиі өткізілетін үрдіс. Мысалы, былтыр Түркия шетелдегі отандастарының капиталына рақымшылық жасап, 35 миллиард ақш доллары көлемінде қаржы мен мүлікті заңдастырып алды. Заңдастырылған мүліктің 2% салыққа төленді. Нәтижесінде 6 айға созылған науқанда мемлекеттік бюджетке 700 миллион доллар қаржы құйылды. Қазақстанда биыл капиталды заңдастыру шарасын қолға алып отыр. Елде саяси тұрақтылық пен экономикалық өсім болғандықтан көлеңкедегі мүлік пен қаражат еш қиындықсыз заңдастырылуы тиіс. Өйткені үкіметтің ұсынған шарттары барлық жағынан қолайлы. Шараның аясында 12 миллиард ақш доллары көлеміндегі дүние мүлік заңдастырылып, айналымға енеді деп жоспарлануда. Хабарымыздың соңында Форекс Клаб мәліметтеріне тоқталсақ. Бейсенбі күні евро мен доллар жұбында айтарлықтай өзгеріс болмады. Сауда барысында котировкалар 1,3516-ға дейін құлдырағанмен, кейін бастапқыдағы 1,3525 деңгейіне оралды. Ал алтынның бағасы 1,155%-ға қымбаттап, унциясы 1323,175 доллардан сатылды. Ақыштағы мұнай қорының азайу туралы жаңа мәліметтер Brent маркалы мұнайдың саудасын қыздыруда. Қаралтының бағасы 1,8%-ға өсіп, баррелі 108,36 доллардан сатылды. Ал бүгін евро аймақта маңызды экономикалық статистика жарияланбайды. Сондықтан евро мен доллар жұбы 1,3515, 1,3538 деңгейін маңайлайды. Алайда Мичиган университетінің тұтынушылар сенімділігі бойынша деректері жоғары болса да, онда котировкалар 1,135-ке дейін құлдырауы ғажап емес. Сондай-ақ жұпқа ақыштың ресейге қатысты жаңа санкциялары қысым көрсетуі мүмкін. Алтынның бағасы өсуі мүмкін. Құнды металдың шарықтауына Америка тарапынан жасалған санкциялар ықпал етуі ықтимал. Сондай-ақ кешегі әуе кемесінің апаты да бағаның өсуін қамтамасыз етуде. Brent маркалы мұнайға ақыштағы шикізат қорының сарқылуы туралы ақпарат жағымда әсер етуде. Осы ретте қаралтының баррелі 109 долларға баруы ықтимал. Әлеует бағдарламасының әзірге айтары осы. Біздің хабарымыздың электронды нұсқасын 24 кезі сайтынан және барлық әлеуметтік желілерден оқи аласыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.